Алмамырдың оны Ұлы Отан соғысының ардагері Никита Герасимович Семенов 101 жасқа толды. Ғасырдан артық жасаған ардагерді туған күнімен облыстық полиция департаментінің бастығы Марат Төлебаев құттықтады. Ауа райының қоныр салқын болғанына қарамастан, Советская көшесіндегі 63-ші үйдің ауласында ән ойнап тұрғындардың көңіл күйлері көтеріңкі болды. Никита Герасимович қолына таяғын алып құттықтауға келген тәртіп сақшыларын қарсы алды. Облыстық полицияның бастығы Марат Төлебаев пен Солтүстік Қазақстан облысы полиция департаментінің ардагерлер кеңесінің төрағасы Ақан Сыздықов майдангерге жүрек жарды лебіздерін білдірді. Это вот от нас поздравительное. Поздравительно от министра внутренних дел, генерал-лейтенант Тұрғынбаев. Никита Семенов 1920 жылғы 10 мамырда Рязанск облысында дүниеге келген. 1940 жылы Свердловск қаласына отан алдындағы борышын өтеуге шақырылған. Снайперлер мектебін аяқтаған соң майданға жіберілді. Ішкі істер халықтық комиссариаты полкының құрамында жүріп, Мәскеуді қорғауға қатысқан. Соғыста болған 4 айда тәжірибелі атқышқа айналып, жаудың бірталай мергенін жер жастандырыпты. Женісті Эстонияда қарсы алды. Ерлігі үшін, Мәскеуді қорғағаны үшін және басқа да жауынгерлік медальдармен наградталған. 1947 жылы демобилизациядан кейін Қазақстанға келіп, өмірлік жары Юлияны жолықтырған. Екеуі 60 жылға жақын өмір сүрді. Бейбіт уақытта Целиноград облысының Астрахан аудандық милиция бөлімінде қызметін бастады. Кейін паспорт үстелінің бастығы болады. Милиция капитаны шенінде зенитке шықты. Никита Герасимович үшін 9 мамыр ерекше маңызға ие дата. Жеңіс күні ең сүйікті мерекесі. Өйткені келесі күні өзінің төл мерекесі туған күні. Өзінің айтуынша бұл күнді асыға күтеді. Погондағы әртістер майдангер мен оның көршілеріне арнап «Мы эхо», «Надежда», «Мой компас земной», «Песня о тревожной молодости», «Нам нужна одна победа», «Смуглянка» және «День победы» әндерін орындады. Ардагермен оның қызы Раиса Никитична осындай ізгілікпен құрметке толы күнді ұйымдастырған үшін полицейлерге шын жүректен алғыстарын айтты. Соғыстан кейінгі жылдары Солтүстік Қазақстан облысының ішкі істер органдарында Ұлы Отан соғысының 700-ден астам қатысушысы қызмет атқарған. Женістің 76 жылдығын олардың екеуі Никита Семенов пен Григорий Красильников қана қарсы алды. 8 мамыр күні 99 жастағы Григорий Ивановичті өзінің ауласында генерал-майор Марат Төлебаев пен ведомстводағы мәдени орталықтың құттықтауын қабылдады. Майгүл Сейілбек, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.